Бүгінгі тақырып әйел құпиясы. Яғни, оны соңынан айтам, соңына дейін отыра тұрыңыз. Алмашақ, соңына дейін отыра тұрыңыз. Жалпы бізге бұған дейін қоғам әйелді қатты қорлап келді. Біз әйелдің идеясы ақымақтық, әйелдің жаңағы әйел туралы түсіру, әйелдің деңгейін түсіру туралы неше түрлі наным сенімдер, мақал мәтелдер бар. Әйелді қатын қақс естиді, ол типа басы дұрыс емес дегендей, не айтса аузын ойына келгенін айтады. Олар бізді қалай осы күнге дейін 3D матрицасы бойынша бізді өлшем бойынша 3D өлшем бойынша бізді қалай әйелдерді қинап келді. Оларды сыйламау керек, олар үйде тұқып қою керек, олар отбасынан шықпау керек, олардың етеккірлері таза емес, олар арам деген секілді сондай әйелдерге деген құрметсіздікті, рахмет Индира ханым, сондай құрметсіздік сөздерді естіп келдік. Біз сондай сөздерді естіп келдік. Ал шын мәнінде әйел сөйтіп өзін қорлай бергеннен, мына қоғам жалпылама әйелдер туралы сондай сезді әйелдер сыйламайтынын, құрметтемейтінін, сондай сезді де әйелдер өздерін жоғалта бастады. Өздерін таппай бастады. Өздерін қинай бастады. Сөйтіп өздерінің шын мәнінде әйелдік энергетикасынан ести бастады, ажырай бастады. Негізі о баста Клеопатраның заманында пирамидада мына әйелдердің несі отырады ғой, бас киімімен сондай отырады ғой, пирамиданың замандарында белгілеп кеткен. Сіздер білесіздер ма, Клеопатраның киносында тура анық көрсетеді. Клеопатра жай ғана ол үйде отырып бүткіл әлемді басқарып отырады Клеопатра. Бірақ ол қолына найза ұстап, болмаса аттың үстіне отырмайды. Просто үйінде отырып алып, анау жолдасына бүйтейік та, сөйтейік та, мынаны жасамаймыз ба, мынаны бүйтпейміз ба деп отырып ақ әлемді жаулап отырды. Соның айтқанымен күйеуі не істеді? Күйеуге шыққан бірнеше күйеуге шықты ғой, 2 ме 3 күйеуге шықты, киносы көп көрмеген. Сол кезде күйеулері қалаларды жаулап отыр. Бірақ соның барлығын Клеопатраның айтқанын естіп. Енді қараңыздар, сонда олар секрет. Сол заманнан секрет болған. Анау қазақта айтады ғой, мықты әйелдің артында, мықты жігіттің артында мықты әйел отырады деп. Ол бекер емес. Шыңғысхан да киносын байқасаңыздар, әйелі қалай жаулау керек, не айту керек, оған барғанда не істеу керек, бәрін айтып отырған. Қалай завоевывать дейді ғой, қалай бағындыру керек, бәрін айтып отырған. Біз бірақта уақыт келе мына эгрегорлар, дьяволдар, қара күштер, мына әйелдің санасының мықты екенін білді де, әйелдің былай деді: мына әйелдерді слабый ету керек, әлсіздендіру керек. Мыналар мықты болып бара жатыр. Мыналар мықты болған сайын әлемді бағындырып жатыр. Матриархат құрған сайын мыналар деген мықты болып жатыр. Давайте патриархат құрамыз. Еркектерді мықты қыламыз да, әйелдерді әлсіздендіреміз. Сөйтеміз де оларға сенің санасың, сендердің ойлағандарың, идеяларың іске аспайды. Сендер не богиня, сендер хранитель, яғни сақтандырушы емессіңдер, от анасын сақтау деп келдік қой. Ой, сендер сақтамайсыңдар. Яғни бұны бүлдіру үшін, әйел адамды бұзу үшін, ер азамат бөгде, ер азаматтардың көзіне түсіру, көзіне шөп салу, қылымсыту деген дүниелерді ақырындап кіргізді. Кім кіргізді?
дьяволдың ойы, яғни дьявол адамдарға сыйлат етеді ғой. Дьявол енді оны шариғатта шайтан дейді, ібліс дейді. Олардың атаулары көп негізі. Олар бір ғана атау емес, бисмиллахи. Негізі былай жазады. Олар туыс болып келеді. Олар албасты, қыздары бар, оның қыздары албасты, әбілет, тәбілет, әкесі мен шешесі. Сосын жаңағы енді олардың енді туыстар көп. Біреулері кір жерде жұмыс істейді, біреулері лас жерде жүреді, біреулері әжетханада жүреді, біреулері баняда жүреді, біреулері анау ерлі зайыптың ортасын азғыру үшін қызмет етеді, біреу бала мен ананың ортасына азғыру үшін қызмет етеді. Әрқайсысының қызметтері көп. Мына кітапта жазады өзі. Бірақ ол біз ойлағандай бірақ нәрсе емес ол шайтан деген. Олар көп. Бірақ солар бірігіп алды да не істеді? Мына әйелдер мықты, они хитрые. Отырып алып бүткіл бәрін жаулап отыр. Давай біз бұларды әлсіздендіреміз деп, олар адамға вселять етіп, яғни адамның санасына вселять етіп, не істеді? Әсіресе ер адамдарға вселять етіп, әйелдерге ұрыңдар, олардың әлсіздігін көрсетіңдер, оның мықты емес екенін санасыңдар, сендер кірсіңдер, лассыңдар деп. Бір замандар болған, тарихта бір замандар болған. Анандай етеккірлер келгенде, әйелдердің етеккірлер келген кезде, әйелдерді қабылдамай, сен лассың, сен жамансың, сен нашарсың деп шығарып қуып тастаған. Әйел қаңғырып жүрген дейді. Сондай тарихта сондай замандар болған дейді. Анау етеккір келем дегенше қаңғырып жүрген. Сосын барып бір аптадан кейін ба, 10 күннен кейін ба келген. Мен етеккірім кетті деп. Сондай замандар болған. Сонда біздің ДНК-мызға қандай программа енген? Мен ласпын, мен кірмін, етеккір кір, ол лас, ол арам, ол жаңағы дұрыс емес деген ДНК-ға сондай программа енген. Сол ДНК-ға программа енген соншалық біз әлі күнге дейін біз жаңағы прокладканы тығып алып кел, ешкімге көрсетпе, болмаса қызың етеккірге жаңадан бой жетпей жатқан қыз болса көрсетпе, бүйтпе, сөйтпе, фу, анау мынау деп жаңағы харам ол деген секілді сондай айтып келдік. Иә, және қазақта мынандай дүние бар. 40-нан бала шыққаннан кейін 40 күн әйелдің бойынан жаңағы қан ағып тұратын болғаннан кейін сен арамсың деп тамақ та ұстатпаған. Сен арамсың деп асханаға жолатпаған. Сен арамсың, саған жолауға болмайды, сенің қолынан ас ішуге болмайды, сенің ана етеккірің келіп тұр деген деп жаңағы не істеген? Бөлек оқшаулаған, яғни 40-нан шығарып ал, 40-нан шығып ал, 40-нан жаңағы өз-өзіңе келіп ал деген секілді сондай мақсатта бізге сондай ДНК-мызға сіңіріп тастаған. Содан әйел адам не істеді? Өзін қаным ағып тұрмай, мен нашармын, қаным ағып тұрмай, мен әйел емеспін, таза емеспін деген секілді деп әйел өзін солай істеп келді, сезініп келді. Енді бізге мынандай программалар енгізіп келді. Әйел күнәнің бастауы, әйел әлсіз, әйелдің денесі таза емес, оның етеккірі қарғыс, оның етеккірімен бәрін жаңағы дуалау, сондай істеуге болады деген секілді дүниелерді істеп келді, әйелдерге жапсырып келді. Ол бір әйел сексуальность деген бір тақырып шықса, ойбай, ұят, масқара. Ол немене сексуальность деген? Ана басындағы ана түбірін алып алады ғой. Ол не ол сексуальность деген? Не деген сөз ол? Сұмдық. Ол не ол сексуальная женщина деген? Керек емес ондай тақырып. Бізді құртып жатыр, қиратып жатыр. Бұл сырттан келген, шетелден келген тақырып. Бұл жаңағы қазаққа тән емес деген секілді сондай әбден бізді өзімізден, табиғатымыздан жолатпаудың мақсаты ғой. Жалпы сексуальность деген не? Әйел деген не? Бізді өзімізге жолатпаудың мақсатынан. Сөйтіп, әйел не істеді? Әйел әбден өзін жоғалтып алғаннан кейін, әйел әбден өзін енді мен әлсізбін, мен жаңағы күнәнің бастауы болсам, менің энергиям жоғары болмаса,
әйел не істей бастады? Әйел мужской энергиядан ала бастады. Өзінің энергиясын жоғалтқаннан кейін әйел мужской энергиядан ала бастады. Мужской энергия қандай? Мужской энергия, яғни әйел өзінің богиня екенін ұмыта бастады. Сөйтті де мужской энергиядан алғаннан кейін мен жауынгер, мен мықты. Біздің қатын күшті қатын ғой десе, мен күшті, мен көтере алам, мен жасай алам, мен еркексіз де күн көре алам. Керек емес маған еркек. Бес балам бағамын, сауда істеймін, мен бизнесмен айналысам, машина айдаймын, шалбар киемін, темекі тартамын. Ничего страшного. Мен алға деп әйел не істеді? Еркектің энергиясын жабысты. Өзін жоғалтып отыр. Өзінің богиня, женственность, ол жер ана екені, нәзіктік, жаңағы үндемей отырып қалау деген дүниелерді не істей бастады? Әйел жоғалта бастады бойынан. Өйткені мынау қоғамда сондай оның үстіне жаңағы оттың үстіне май құйғандай кейбір психолог кісілер, сен еркектен де мықтысың, өзің істей аласың, еркектен де мықтысың, сен алға жасай аласың, ажыраса сал, ештеңе етпейді, кім ажыраспай жатыр. Ал сөйтіп блогерлер де ажырасып жатыр екен ғой, әншілер. Ничего страшного, бізге де ажыраса салу ештеңе емес, тән емес деген сондай дүниені мына матрица құйып жатыр. Енді не істеді? Әйел адасып кетті шын мәнінде. Күйеуі кетіп қалды. Сырттай әдемі, мықты болып көрінеді туғандарына, туысқандарына. Я, оның машинасы бар, я, күшті жүреді, я, қалағаны бар, шипане толып тұр, я, күшті. Бірақ әйел, когда өзімен өзі қалады ғой, ол қыз болсын, әйел болсын, анау өзімен өзі қалғанда, ол одиночествоны түсінеді. Ол жалғыздықты түсінеді. На самом деле, я, ол бизнес жасап жатыр. Я, оның балалары ішіп жеп жатыр. Бәрі күшті, бәрі керемет. Жүріп жатыр бәрі. Материалды дүниесі күшті болып тұр. Бірақ жан бар ғой, рух бар ғой. Ол не істейді? Әйелге айтады, сен табиғатыңды жоғалтып алдың. Бұл емес саған керегі. Бұл емес қой сенің әлемге дәлелдеуің. Мықтылығыңды бұлай дәлелдемейсің сен, дейді. Енді мына қараңыздар, мен сіздерге бір сурет көрсетемін, мұқият болыңыздар. Мен сіздер үшін шығардым осы суретті. Қарап алыңыздар. Бізге осы күнге дейін әйел нашар, әйел опасыз, әйел әлсіз, жаңағы әйелдің идеясы жаңағы не істемейді, іске аспайды, оның етек-кірі нашар, интуициясы опасно деп келді, иә? Жаңағы сексуальності оның күнә деп келді, қалаулары оның орынсыз деп келді. Яғни әйел өзін осылай не істеді? Әлсіз, ешкімге жарамсыз, құрдым сезінді. Бірақ енді мынаны қараңыздар. Бұл білім құлыптаулы, яғни бұл білімді сіздерге ешкім айтпай келді. Ешкім айтқан жоқ, өйткені бұл өте құпия болатын. Әйел неге құпия болатын? Әйелді өзінің танытса, сен әйелсің ғой, табиғатыңды таны деген білімдер, сабақтар берілсе, мына әлемді әйелдер үйде отырып ақ не істей салады. Үйде отырып ақ завоевывать етеді. Үйде отырып алып. Ол сыртқа шықпайды көшеге. Бірақ үйде отырып алады да, ана өзін тапқаннан кейін, өзін тапқан әйел, айтам қалай табу керек, қазір мен айтам қалай табу керек екен. Өзін тапқан әйел не істейді? Сырт анау жолдасына айтады, мен бұлай болған қалайым, мен бұлай жасалған қалайым, мен мынандай болса екен деймін, мен мынандай болса екен деймін. Болды. Когда ол үйде отырып үнсіз өзінің ішіне үңілгенде, сырттан оның ері бәрін істейді. Кім бойдақ, срочно үйленіңдер. Енді мынандай дүние бар. Мынау әйел луна, земная луна. Әйел земная луна. Әйел ай. Күн еркек.
Әйел өзін ұмыта бастағаннан кейін ол еркектің энергиясын алды. Мен мықтымын, мен күштімін, мен жасаймын. Өзінің инін жауып тастап, ин яғын көрсеттім ғой сіздерге, ин яғын жауып тастады. Өзінің инін жауып тастады да янға көшті. Мындай қара ақ домалақ бар ғой, мен сізге көрсетіп жүрмін ғой суретін. Өзінің инін жауып тастады да янға көшті. Неге? Өйткені өзін бос сезінді. Неге мынаған көшті? Тез шаршайды. Жаны бірақ шырылдап тұр. Қанша тырышса да ештеңе шықпайды. Мына өзін жоғалтқанда қанша тырысса да ештеңе шықпайды. Ол мынақа ауысып кетті. Күн болғысы келді. Өзінің ай екенін ұмытты. Күн ол деген еркек. Күн еркек қана болады. Әйел от болғысы келді. Бірақ ол өзінің су екенін ұмытты. Әйел аспан болғысы келеді. Бірақ өзінің жер екенін ұмытты. Әйел, мынаны біліңіздер, от су бола алмайды ғой. Ай күн секілді жарқырай алмайды. Ай күн секілді жарқырай алмайды. Бірақ бұл түнде белгілі бір деңгейде өзінің шуағын беріп тұрады. Белгілі бір деңгейде өзінің шуағын беріп тұрады. Бірақ күн секілді жарқырай алмайды. Неге енді еркекті күнге теңеп тұр? Еркекті неге күнге теңеп тұр? Өйткені еркек сыртқа беру үшін, завоевываю, көрсетем, бәріне жетеді, бәріне берем дейді. Ал неге әйелді айға теңейді? Неге әйелді айға теңейді? Өйткені ай түнде жанса да белгілі бір деңгейде жарығын береді. Айдың жарығымен сен үйіңді табасың, айдың жарығымен сен адаспайсың. Енді қараңыздар, ай түнде қараңғы. Әйел өзінің қараңғылығына үңілсе, өзінің ішін айтып тұр, сыртын айтып тұрған жоқ. Сырт ол күн. Өзінің ішіне үңілгенде әйел, ол все делает, ол бәрін істейді. Қайталап айтамын, осы жерде мұқият болыңыздар. Әйел адам өзінің ішіне үңілген кезде назары, фокус сыртта емес, назары ішінде болған кезде ол бәрін істейді. Оның бірінші ішкі дүниесі жарық болу керек. Сол кездегі сыртқы дүние істейді, бәрі орындалады. Енді қараңыздар. Әйел микрокосмос арқылы, әйел өзінің ішкіндегі микрокосмос арқылы макрокосмосты, әлемді өз қолында ұстай алады. Үндемей ақ, нәзіктігімен, тыныштығымен, спокойствиясымен. Енді ол үшін әйел өзінің жатыры. Мен айттым, ескертіп, бұл жерде еркектер болмасын деп, әр әйелдің мынау белі ғой, мынау белі, әр әйелдің бала туатын өзінің жатыры бар. Бір әйелдерде осы жатыр суық, қараңғы, операция жасалған, подавленный, яғни сексуальный насилие бар, эмоционалды насилие бар. Өте қараңғы болып кеткен. Үңілмейді, қорқады мынаның ішіне үңілуге әйелдер, кейбір әйелдер. Өйткені бұған бала кезінде айтқан сөздері бар, бәрі на клеточном жатырда, на клеточном уровне ДНК-да қалып қойған. Сен сондайсың, сен андайсың, сен нашарсың, болмаса сен сұлу емессің, сенің бетің анандай, аяғың сондай деген секілді. Қыз бала кішкентай кезінде бауыр айтып қалады, мамасы айтып қалады, бір класстастары айтып қалады. Соның барлығы мынау не істейді? Жиырыла берді. Еще
бала кезде зорланған, бірақ қазір ешкімге айтпайды. Бірақ зорланғаннан кейін мына әлемге деген жарық бере алмай қалды, қараңғы болып қалды. Аборт жасаған. Бүткіл эмоциялардың барлығы осы жерде тығылып тұрады адамда жатырында. Сіздер байқайсыздар ма? Мына ер азамат, психосоматологтар ер азаматқа жалпы мына сенде өкпе реніш болса дейді, бірден мына жатырың ауырады дейді. Екі труба бітелу, болмаса жатыр, миома шығу, етеккірдің дұрыс келмеуі, жаңағы виделениенің дұрыс емес болуы, барлығы осы жатырдың айналасында болып жатыр ғой. Яғни сізде сол бәрі проблема бар ма жатырдың айналасында? Онда сіздерде бойларыңызда өкпе реніш, қандай да бір ДНК деңгейінде бір ұмыта алмайтын сезімдер, сондай подавленный, жұтылған, жаңағындай сондай түбіне қалып қалған нелер бар, ойыңызға түсіргіңіз келмейтін сондай тағдырлар, эмоциялар бар. Мына әйелдің жатыры нұрланған кезде, мынаны көріп тұрсыздар ма, мынаны көріп тұрсыздар ма? Яғни ол әйелдің жатыры нұрланған кезде ана весь от, бүткіл энергия бойынан тұнып тұрады. Мынау энергия бойынан тұнып тұр деген сөз, бұл айналасындағы адамдарға, ситуацияларға, жағдайларға, мүмкіндіктерге ашық деген сөз. Әлемге ашық деген сөз. Түсінікті ма қыздар? Мен түсіндіре алып жатырмын ба сіздерге? Мен сұрақ оқып жатқан жоқпын әзір, маған сұрақ қоймай тұра тұрыңыздар. Қалып қоймасын. Мен сонымен егер де әйелдің жатыры оянса, бүткіл әлем оянды деген сөз. Мынау балаларыңыздың ауырмауы, күйеуіңіздің жолының болуы, айналаңыздағы адамдардың өзгеріп кетуі бәрі сіздің жатырыңызға байланысты болып тұр ғой. Өйткені жатыр на самом деле туады. Не туады? Жаңа рух, жаңа жан сол жерде дүниеге келеді. Біз басқа жерден дүниеге келмейміз. Біз огородтан шықпаймыз. Біз жануардан шықпаймыз. Біз күшіктен, мысықтан болмаса аспан салбырап түспейміз ғой. Біз жатырдың ішінде жатамыз. Енді жатырдың ішіндегі баланың өзін қараңыздаршы, бүйтіп жатады. Байқайсыздар ма? Бала не істеп жатады? 9 ай 9 күн дегенде бүткіл эмоционалды, анау анасынан, әкесінен келген бүткіл программалардың барлығын өзіне сіңіріп алғанша 9 ай 9 күн, және 9 планета бар ғой. Сатурн, Юпитер, Марс, сол, рахмет жақсы, сол планетаның барлығы 9 ай ана балаға өзінің белгілі бір деңгейде береді. Марс өзінің бір бөлігін береді балаға. Мен сияқты мынандай бол деген секілді. Юпитер өз береді, мен секілді дана бол деген секілді. Бала, когда анасының жатырында жатыр, просто так жатқан жоқ. Ол весь әлем, целый әлем жұмыс жасап жатыр. Тәлімгерлер, періштелер, рухтар, жан, шығам ба, шықпайын ба, шетінеп кетейін ба, шетінеп кетпейін ба, мына жарық дүние көрейін ба, көрмейін ба. Целый, анау дүние, бала дүниеге шығам дегенше, целый галактика жұмыс жасап жатыр. Сіздер ойлайсыздар 9 ай 9 күн просто так шыға салды деп. Бір қуыршақ шыға салғандай. Не? Бала 9 ай 9 күн весь әлемді жұтып жатыр. Мынау секілді. Міне, мынау 2 қабат кезде весь әлем мына әйелдің бойында болады. Сіздер мынандай сөз естідіңіздер ме? 2 қабат әйелдің сауабын ал, 2 қабат әйелдің жерік асын бер, 2 қабат әйелдің жолын кеспе, 2 қабат әйелді сыйла, 2 қабат әйелді құрметте, оның оған естіртпе, оны мұны болаға апарма, қайтыс болған кісіні жаман ақпарат естіртпе оған. 2 қабат әйелді бүйтіп ұста.
деп естисіздер ме? Сондай қазақта сондай қорғайды қатты екіқабат әйелді. Неге? Өйткені ол әйелді емес, оның ішіндегі жаңадан дүниеге келе жатқан жанды қорғайды. Негативті ақпараттан. Күлді жерді баспа, әжетханаға бас киімсіз, орамалсыз барма, анау қайтыс болған жерге көңіл айтып барма, негатив ұрысқан жерлерге барма, құлағың жап, әдемі музыка тыңда, әдемі астан же, әдемі киімдерді ки, әдемі ортада отыр. Сен естімес, қорғап бүйтіп жүреді. Енесі болсын, атасы болсын, күйеуі болсын, енді ақылды дана адамдар сөйтеді енді. Бүйтіп жүреді. Екіқабат әйел. Неге? Өйткені ол сол ұрпақтың, бала жақтан 70% ғой, сол ұрпақтың бір жанды, новый, жап-жаңа жанды дүниеге келе жатыр. Ол келе жатқан жан психологиялық, эмоционалдық сау бала болу керек. Ол шығып алып агрессивный, мен өлтірем, бүйтем, сендерді ненавижу, деген жынды жануар секілді емес. Маугли секілді емес, жабайы. Дүние көзін ашқанда білесің ме балаға не деп айтады? Қош келдің дейді. Кішкентай сәбиге айтады. Қош келдің дейді. Мына әлемді қарашы дейді. Қош келдің дейді. Не деген сөз? Жаңадан тәлімгерлер, жан, рух, періштелер, 9 планета бәрі галактикалық дүниеде жұмыс жасады, бір жоқтан бар пайда болды ғой. Жоқ еді жатырында. 2 клетканың тоғысқанынан жоқтан бар пайда болды. Материя пайда болды. Соны не істейді? Қош келдің. Қош келдің. Мен енді зерттеуім бойынша жапон халқы мен еврей халқын зерттедім. Қалай бұлар ақылды, қалай умный бұлар деп сөйтіп зерттедім. Сол кезде маған белгілі болды. Көп жағдайда негізі қазақтар бізде соны істейміз, бірақ өкінішке орай біз ұмыт қалдырып бара жатырмыз соны. Олар не істейді? Олар уже аяғы ауыр дегеннен бастап бүйтіп ұстайды ғой. Уже аяғы ауыр дегеннен бастап былай ұстайды. Жат, көтерме, бүйтпе, сөйт. Бізде не істейді? Толғағың жеңіл болады, жұмыс істей бер, қимылда. Толғағың жеңіл болады, акте, кілем жу, қимылда, қозғал, талтай, отыр, бүйт, сөйт, өшім жалпы бәрін басын жерге өйт. Стресс, ұрсасың ба, ренжісесің ба, жаңағы айғайласасың ба, не волнует. Ал мен зерттеген бойынша, неге бұлар ақылды, неге бұлар дана, неге бүткіл әлем жаулап тұр? Мен зерттедім олар. Олар дүниеге бала бойларына бітті дегеннен бастап былай істейді. Содан уже аналардың өзі кітаптар оқи бастайды. Мен оқып жатқан жоқпын дейді, балаға оқып беріп жатырмын дейді. Мен көріп жатқан жоқпын дейді, балаға көрсетіп жатырмын дейді. Мен ішіп жатқан жоқпын дейді, бала ішіп жатыр деп сезінеді. Мен тыңдап жатқан жоқпын, бала тыңдап жатыр деп сезінеді. Мен сезініп, рахат, кайф, тыныштық, еркіндік, бостандық, мейірім, махаббат мен сезініп жатқан жоқпын. Бала сезініп жатыр деп қабылдайды. Эгоистка емес, өздерін ғана ойламайды олар. Баланы іштей ойлайды. Сонымен кеттік. Әйел егерде, әйел үнемі бізде қалай, әйел өзін қалай жоғалтқан? Әйел үнемі стресте, әйел үнемі, жаңылсын, рахмет, әйел үнемі стресте, әйел үнемі қорқынышта, жүру керек, жүгіру керек, істеу керек, жасау керек, баланы кредит төлеу керек, баланы садигін төлеу керек, квартира төлеу керек, ипотека төлеу керек, машина алған дәлелдету үшін біреулерге көрсету үшін, кредит төлеу керек, болмаса той жасап тастаған 500 адамға, и то ішіп жеп кетті, пайдасы жоқ, төлеу керек, бүйту керек. Үнемі әйел адам өзін ұмытқан соншалық, мир завоевывать еркек секілді болып кеткен ғой. Алға, вперед, жүрем, жасай, алға ұрандатып кеткен. Поэтому жатыр салқын. Ал жатырың салқын болған кезде өздері ғана еркектер емес,
қосылғанда еркектердің айтатын шығар, кейбір әйелдер айтады ғой, енді кейбір әйелдер, сен сұлусың деп айтады. Откуда знает мужчина это слово? Қайдан біледі ол сөзді? Өйткені ол сезіп тұр. Это тебе предупреждение. Сен салқынсың дейді. Сен суықсың дейді.